Ұлттық ойындарды насихаттау мақсатында нөмірі 3-ші санаторлық бөбектер бақшасы мектепке дейінгі мекемелердің тәрбиеленушілерінің басын тоғыстырып, асығың алшысынан түсін атты зияткерлік ойын өткізді. Оған нөмірі 8-ші, 12-ші және 14 пен 3-ші балабақшалардан 6 баладан құралған командалар қатысуға өтінім білдірді. Негізгі біздің мақсатымыз біздің балабақша асық бойынша технологиялар, асық бойынша ойын ойындар жүргізіп жатыр. Осы бір жыл бойында, бір жыл көлемінде біз асықты қолға алып, соны дәріптеп жатырмыз. Осы ұлттық ойынымызды, ұлттық асық не екен балаларға үйрету, көрсету, сол бойынша балалардың білімін, дамуын, сон барлығын дәріптеп үйрету балаларға. Кішкентай балғындардың қатысуымен өткен шараның шымылдығы шағын театрландырылған қойылыммен бастау алды. Ал көнеден келе жатқан ұлттық асық ойынын қалалық білім бөлімі мен Аманат партиясының өкілдері бақылады. Осылайша бас жүлдені нөмір 14-ші балабақшадан келген команда қанжығалады. Бірінші орын 3-ші бақшаның қатысушыларына бұйырды. Екінші орынды нөмірі 8-ші балабақша командасы жеңіп алса. Жүлделі 3-ші орынға нөмірі 12-ші сәбилер бақшасының командасы лайық деп танылды.